АЭС салуды қолдау жөндегі халықтық штаб өкілдері Тобыл өңірінде кездесулер өткізді. Республикалық штаб мүшелері Альберт Рау мен Еркін Әбіл әуелі Рудныйдағы студент жастармен кездесті. Кеншілер шаһарының зиялы қауымы қоғам белсенділерімен де жиын өтті. Қауіпсіздік, экология және экономика мәселелері кеңінен талқыға түсті. Рудный қалалық емхана қызметкерлері де штаб мүшелерімен дидарласып, келелі сауалдар қойып, салмақты жауап алды. Альберт Рау мен Еркін Әбіл өндірістік алаңға ат басын бұрып, энергетика саласының мамандармен пікірлесті. На балаларымыз, немереміздің болашағына байланысты мәселе бізде бірінші рет референдумға шығарылады. Сондықтан бұл осындай тарихи кезеңде әрбір азамат өзін азамат деп есептесе, келіп дауысын беру керек.